Нағыз сұлулық қарапайымдылық әйелдер мерекесі қарсаңында облыстық бейнелеу өнер мұражайында Виктор Аренттің жеке көрмесі өтті, тілші тарқатады. Әйелдердің табиғи сұлулығы және гүлдердің үнсіз поэзиясы Қарағанды облыстық бейнелеу өнер мұражайында көктемнің негізгі мерекелерінің бірі 8 наурызға арналған көрме өтті. Авторы суретші Виктор Арент. Өнерпаздың айтуынша оның басты мақсаты көктемнің көркін көрсету. Бұл мезгілдің сәні әдемі әйелдер мен хош иісті гүлдер, дейді Виктор. Бүгін біз қарағандылық суретші Виктор Антонович Аренттің жеке көрмесін ашып отырмыз. Бұл көрме негізінен 8 наурыз халықаралық әйелдер күніне арналған. Әрине, көктемнің алғашқы күні бүгін алғыс айту күнінмен тұспа-тұс келіп отыр. Сондықтан да мен бүкіл қарағандылықтарға алғысымды айтамын. Біріншіден, екіншіден осы көрмені ұйымдастырып отырған суретшіміз Виктор Антоновичқа үлкен алғысымды білдіремін. Суретшінің жұмыстары оның ізденімпаздығы мен бұл өнерге құштарлығын айқындап тұрғандай, ешкім қоса бермейтін бояулар мен қиялдар көрерменнің көздерінің жауын алды. Осының өзі талант иесінің тәжірибеден қорықпайтынын көрсетеді. Бұл көрмеде әрине көктем және гүлдер, әйел. Әйел бейнесі әрқашанда сұлулықтың символы, махаббаттың, нәзіктіктің символы. Сондықтан да біз бұл көрмеде стилінде орындалған жұмыстарды көреміз. Сонымен қатар натюрморттар, гүлдерді. Гүл ол әрдайым сұлулықтың, ілтипаттың, адамға деген махаббаттың, үлкен мейірімділіктің белгісі. Ерке Ғалибек Болат, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5 арна.